Құда! Уя! Ондай көрмеген сияқтысыз ғой да сіз де басында. Маған да бір тойда жүрсін көрсін. Вот сен билеген сайын деп қарныңды соққан сайын биледі. Мен бір әдемі қызбен билетуім керек қой. Жоқ, құдаша, ана құда бала екеуі жүре ма бірдеңе, ол мазаламай ақ қой. Анау қызғанады, анау не істейді, сондай көзі жылай ма, анау не істейді дейді. Мана телефон соғып айтып қойды еще маған. Сосын бәлесіне ойлап отыра берді. Күшті бала. Мен сен неге кластасың болып туылмадым, Айжан? Оя, мен ане бұрын соңды Атырауда болмаған би болып жатыр. Жігіт қайсы қызы келіп өледі? Ой, мен бір нәрсені айтайын, мына жақтан бастап бар ғой, иә, Айжанның тойы болып жатыр, иә, былай қарайын ғой, иә, Жеңістің 70 жылдығы сияқты ғой. Или Нұр Отанның жиналысы ма, мына жерсілер бар ғой. Отанның өзі де мені қуып жіберейін тұрған сияқты осының. Енді мен кім құда бала, сен көп өсек айтасың, байқаймын бар ғой сен. Сен кішкене әңгімеге жақсысың, қайта қайта бар ғой.